Оның қасында тауда да тастар қойды, болытта болғаннан кейін ол тем более опасно. Атырауда қандай жерлер бар екенін көрсету мақсатында. Қараңыздар, қызық. Бәрі туысқан бәрі осы жерде ғой. Мынандай. Вот здесь уже вероятность найти зубы древнейших акул где-то 45%. Достар, Атырау Outdoor Travel және Атырау ақпарат сіздерге жаңа шығарылым түсіру үшін қазір Ақкегершін шатқалына келді. Сөйтіп акулалар бар. Это единственное животное, которое не приучили ни в цирках, нигде. Достар, бәріңізге кеш жарық, кеш болса да біздер жеттік Ақкегершін Борлы тауына. Атырау облысы, қаладан примерно 250 километр жер. Бұл жерге біздер келген себебіміздің бірі, ең маңыздысы, бұл акуланың тістерін іздеу. Қайдағы акула деп ойлайсыңдар ғой? Бұл жерде примерно 16 000 жыл бұрын Тетис деген океан болған. Соның орны, сол океан осы біздің батыс Қазақстанда, Атырау облысында шеті болған дейді. Осы жерде көп деген аммонит дейміз, акулалар, үлкен қара акулалардың тісі бар дейді. Соны іздейміз біздер. Николай досым от дайындап жатыр. Николай мырза, қалайсыз? Алейкум ассалам. Аманшылық бәрі, рахмет. Бүгін біздер кештеу келдік, кештеу шықтық себебі, бірақ біздер осы жерге қонамыз қазір. Қонып, таңертең тұрып, завтрагымызды ішіп от души іздейтін боламыз. Так, мына арада бізде лайв контент болып жатыр. Николай досым, не істедіңіз? Ал, печка дайындадық, енді сковородканы қоямыз. Кәдімгідей печка жасап қойыпсың ғой сен. Мына қараңыздар. Как положено. Дымоход с этой стороны. Қай жағында? Бер жағында. Дымоход бар дейді мына жағында. Мына жағында түтін шыға. Бағанадан бері бәсе бірдеме қытырлатып жүр, тарсылатып жүр, не істеп жатыр десем. Дымоход дейді. Яғни ананың ішінде сковородка бар, қазір мен заттарымды шығарып, мына стол дайындап, мынандай керемет таудың қасында. Как вам пейзаж? Пейзаж отличный. Супер ма? В школьные годы сюда приезжали, когда у нас был туристическая, как она называется, школьная программа. Әдемі. Вот. Неше жыл өтті одан бері? Ой, уже школу когда лет 20 назад закончили. Да? Очкиңіз мощный екен. Айтпай қойын. Шешіп тұрайын ба? Деген болсын. Мына жақта біреу сықырып жүрген сияқты ма? Мынау бізде газовка, мынау бізде су. Суды мынаның шетіне қоямыз, бүйтіп аккуратно. Ішін ашып. Так. Қалай жалпы акуланың тісін табуға желание қалай? Акуланың тісін табуға дейм. Бар желание. Іздейміз ғой ертең. Кім табады деп ойлайсыз? Бірінші мен или сен? Тебе виднее, наверное. Ты много ездишь. Негізі черная акула дейді да. Былай қарасаң, Атырауда акула болды дегенге адам сенбейді ғой негізі. Как такое возможно деп, да? Да, десеш? Айтпай қойын. Дейді. Бүгінгі шеф-повар Николай мырза. Пару комментариев. Всем салам алейкум. Присоединяйтесь к нам. Не пожалеете. Қосылыңдар дейсің.
артында мощный болып тұр ана не бар ғой. Закат. Силуэт. А, силуэт. Бешеный болып тұр ғой, прикинь. Мощный ұжым байынып тұр мен осыда. Көп болды, бірге шықпағалы да? Біздер екеуміз Алматыда да тұрып көрдік. Мен Алматыға көшіп кеткенде Николайда келіп, ол да Алматыда тұрып, мен де Алматыда тұрдым. Сосын Атырауға қайтайық деп қайтып келдік да? Бәрі туысқан бәрі осы жерде ғой, Атырауда. Посуда болсын ба? Че, ужин готов? Ужин дайын, ішіп алайық, сосын демалайық. Ішіп алайық дейді Николай мырза. Так, что у нас здесь? Ертеңге дайын Мы, деп по-моему, это хлеб не брали, да? Нан алған жоқпыз, ана? Прикинь, самое основное. Ну ладно, курасаны есть. Он бар, братан. Да, Пісіріп жібересің ба? суп, конечно. Дрожжи только еще найдем. Дрожжи да бар. Болт тогда. Как раз печка бар. Ближайший сейчас аул заедем. Мынау мощный болып тұр. Ух, иснай. Бағанадан бері біреу бірдеме болған жоқ та, бірақ бір интересный дауыс шығарып жатыр да. Ненің дауысы? Пока непонятно. Бірақ анандай да дауысы да. Далекий где-то. Далекий, бірақ анандай жануар да, кәдімгі құс емес, не емес да, кажется да. Қасқыр деп айтуға келмейді, бірақ бір андай. Міне көрдің ба? Это, наверное, птица какая-нибудь, которая сидит, напевает. Жоқ, мынау птица. Бағанағы мына жақта, оң жақтан шыққан, батыс жақтан шыққан. Ол кәдімгі животныйдың дауысы. Кәдімгі жануардың дауысы. Мынау бұл түрлі үкі сияқты бірдеме ғой, примерно, да? Бірақ мына жақта да қасқырларда смело бар ғой, Конечно. Сен жақсы Или білесің. далавон. Сен охотниксың ғой, мықты. Білесің ғой. 40 километров. Если не только волки будет. Неге 40? 240 те. Нет, я от кульцаров беру. Бірақ мына жақта базар тыныштық мықты болып тұр да? Жер жоқ, кәдімгі тыныштық дейтін бар. Үндемей алсаң бар. Волка? Какой звук? Вот который оттуда идет. Банағы ма, басқа ма? Басқа? Қой. Қасқыр болса олынбай ма кәдімгідей от души? Жоқ. Не же? Мынау ма? Нет, до этого был. Он сразу вот 3 коротких было у него сигнал. По идее, олар разные, андай бәрі деп болмайды, андай разный дауыспен не істейді негізі. Вот и ветерок поднимает слегка. Услышал, да? Жоқ, қашан? Вот только что. Похуй. Ножик есть нормально. Мен ойлаймын да, просто қасқыр келіп жатса, екеумізге бүйтіп қарайды да, сен маған қарап, сен жейді ғой, примерно деп ойлаймын. Да нет, там, где запах костра есть, не подходит ужин. Олар действительно страшно умные. Это единственное животное, которое не приучили ни в цирках, нигде. И оно действительно очень умное. Достар, Николай мырзаның бізге кешкі асы дайындаған өте керемет болды. От души рахмет. Оқасы жоқ. Коля братан деймін ба? Біздер енді қазір тамағымызды ішіп алып, кішкене мына жаққа барып төбенің үстіне шығып, интернет ұстап қайтамыз. Связға шығып, содан кейін төсегімізді салып, түнде 1-2 съемка жасайтын шығармын, фотосъемка жасаймын. Ертеңге планымызды ойластырып, таңертең бұйыртса, кәдімгі шынайы үлкен, настоящий динозавр деп айтайыншы, динозавр акулаларды тістерін іздеуге шығамыз. Акуладан бөлек негізі динозаврдың да қабырғалары, сүйектері болған деп айтады арада негізі.
Достар, мен жалпы осы жоба туралы шамалы айтып кеткім келеді. Атырау Outdoor Travel деген менің арнамда қазір Атырау облысына арналған жоба. Бұл ішкі туризм дамытуға. Біздерде енді мындай Алматы облысында, басқа да облыстарда жетісуде көптеген туристік әдемі жерлер бар, жақсы жерлер бар. Қазақстан жалпы өте табиғатқа бай. Атырауда қандай жерлер бар екенін көрсету мақсатында осы арнаны, осы видеоларды сіздерге түсіріп жатырмын. Атырауда қалай уақыт өткізуге болады? Бұл тек қана Атыраудың тұрғындары емес, қонақтарға және басқа өңірлердегі адамдарға арналған жоба. Бізде Атырауда да жақсы керемет жерлер бар. Менің қазір отырған жерім бұл Ақкегершін борлы таулары. Бұл үстірттің шеті болып табылады. Кезінде үлкен қайық сияқты, кеме сияқты, кәдімгідей үлкен акулалар болған дәлелдеу. Біздер қазір соны шығып, Николай досым екеуміз барып іздеп сіздерге көрсетеміз. Дәлелдейміз сіздерге, дәлелдейміз. Солай ма? Біздер лагерімізді жинастырып, қазір ары қарай баратын боламыз. Тауларды жағалап, примерно ұзындығы 11 километр, ені 7-8 километрға шейін жетеді. Бағанағыдай мына жерге енді адамдар, жалпы туристер келіп тұрады бұл жерге. Бұл жерде адамдар көп болғандықтан, бұл жерде табу қиындау бола ма деп, көп адам аяқ баспаған жерге барып, сол жақтан іздейтін болармыз. Заттарымыз жинастырып, қазір біздер сол жақтан іздеп, обед сол жақта ішетін боламыз. Кеттік. Николай мырза. Не болды? Жинап қайық па? Жинап кеттік. Николай мырза, что-то сіздің жолыңыз болмай қалған сияқты болып жатыр ғой. Жол жоқ, видишь, новую дорогу делаем. Білемін дедің ғой бана. Должны же как-то дороги изгибать эти красивые места, белые холмы. Ешеді. Әдемі сөздермен құтылып кетемін деп ойлапсың ба? Не, в общем, Булада, да, по-моему, жол бар вдоль хребта. Сөйтіп айтады. Солай қалай жетке дейміз. Николай Рожин мырзаның айтқанын тағы да бір рет сеніп қарайық. Достар, Атырау Outdoor Travel және Атырау ақпарат сіздерге жаңа шығарылым түсіру үшін қазір Ақкегершін шатқалына келді. Бұл жерде 16 000 жыл бұрын Тетис океаны болған. Мен тұрған жерде бұл жерде мұхит қайнап жатырған. Ал бұл жерде де ең қызығы бұл алып акулалар болған, кемелер сияқты. Біздер соның тістерін іздеуге келдік. Сол акула Атырауда болғанын дәлелдеуге келдік. Вот здесь уже вероятность найти зубы древнейших акул где-то 45%. Оны қалай есептеп шығардыңыз? Потому что здесь много акме моллюсок, их очень много. А у нас каски нет? Ағара, Иман, целый тауып алдың, прикинь? А? Целый. Кам оқ сияқты. Мынандай. Целый тауып алдым. Мына арада сыныватан неше түр. Қарашы, целый. Да, целый. Прикольно, да? Да, находка. Хорошая находка. Таптың ба? Побольше. На. Ема, база жоқ. Мына үлкен кәдімгідей, да? Крупнокалиберный сияқты ғой. Достар, бұл жерде тіршілік көзі бар екеніне, мұхит болғанына бірде-бір дәлел. Пока акуланың көзін деп бұл акуланың тісін тапқан жоқпыз. Бірақ табамыз деген ниет бар. Қазір мына жақты бір қарап көреміз, сосын былай қарай барамыз.
Не таптың дейсің? Мышь дохлую. Мышь? Да. Біз Николай Рошин мырза. Біз мышь емес. Біз акуланың тісін іздеп жүрдік қой. Қайсы? Вон, Ема, мағыран. полевой грызун. Сөйтіп атала ма? Осының тісін алып акуланың тісін. Осыны акуланың тісіне алдап кетсек сіздерді. Олай болмайды ғой да, бірақ та. Сіздер байқап қойсыздар. Стопудово кто-то подклювал. Баяғы заманда осындай болған тышқандардың тісі сияқты деп өтірік айтып кетсек болмайды ғой примерно, да? Так, па. Жардан бірдеме шығып тұр мынада. Қызық нәрсе. Мынаның арасында слойларды көріп тұрсыздар ма? Қоңыр слойлар. Бұл да құрдан құр емес. Бір нәрсе бар деген сөз. Біздер. Мен мынада тағы екінші жатыр ғой мынаның парочкасы. Да? Мынау саблезуый. Баяғы заманның саблезуый шыққан жатыр. Ағырандар. Что с ними, а? Саблезуый. Смотри зубы. Саблезуй? Я саблезубы. Ну, біздің дәуірімізге дейін 15-ші 15-ші деппін ғой. Біздің дәуірімізге дейін 1000 жыл бұрын оның сүрген шыққан. Знаешь, посмотри, вот какие корни, да, у этого растения. Смотри, они какие. Они переплетенные, смотри, до такой степени. Ну. То, смотри, как природа их. Өрт жан сияқты ма? Афрокосичка сияқты. Ой, бәрі. Опа, что это такое? Тас бұл. Мынаны қараш. Бір нәрсенің панцирына ұқсайды. Что-то такое. Ну, это... Да? Ну, возьмем, сфоткаем, потом отправим. Давай, туда обязательно надо. Сперва туда, потом в ту сторону. Сол жерге барып кетейік. Хоть один зуб должен же торчать. Сол, хоть один зубты табамыз деген үміттеміз. Акулалар болды мына арада, мен сезіп тұрмын. Акулалар бар. Бұлттар керемет болып тұр, қараңдаршы. Интернет іздеп жатыр, интернет технично. Так. Мына жерде қараңыздар, мына жерде прямо тау өсіп тұр ғой. Анау-мынау емес, еще үлкен тау екен, да? Большое дерево. Әдемі жер екен мына жер. Керемет болып тұр. Мына жерде сақ болып жүру керек, мыналардың бәрі опырылып кетуі мүмкін, да? Кішкене неустойчивый. Бір құстың ұясы. Әдемі. Ана жақта біздің машина. Я же даже сама природа вырезает людей на камнях. Посмотрите, обратите внимание на это. Ана кішкентайда айтыпсың ба, да? Голова. Бас, мұрын, көз. Кішкентай охрана сияқты болып тұр ғой. Здесь тролли не водят случайно? Тролли. Троллидің қазақшасы қалай? Білмеймін, қалай хороша. Гном человек. Қыртық адам дейсің. Достар, акуланың тісін табу оңай болып тұрған жоқ. Акуланың тісін енді банағыдай табу кез келген адамға бұйыра бермейтін нәрсе. Бірақ дегенмен біздер банаға басқа да жан жануарлардың және банағыдай мұхитта мекен еткен неше түрлі моллюска деген сияқты нәрселердің, морской еж деген сияқтылардың іздерін таптық. Оның өзі дәлел. Бірақ біздер ары қарай қазір барып тағы да іздеп акуланы табуға тырысамыз. Ей, құрсын. Все, приехали. Не ұқпат ма? Фини толя комедия болып кетті. Курсор рядом, всего лишь 50 километров.
Пешком до вечера дойдем. 1 час. О, Услышали нас, что пешком не идти. өтебек қолың ғой аны сын пешком бармай ақ қойшы, братан. Сол. Кондер. Кондер. Кеттік. Дорогу какой сантал видел? Ну там? Жанында бір километр где-то. 1 километрден кейін бір бар жол бар. Қайда кетіп қалды деймін. Бәрі аппақ боласын. Көзге көру қиын бар ғой. Мына жерде артымызда мынандай үлкен тастар құлаған. Төбеден көріп тұрсыздар ғой, иә. Сол себептен бұндай жерге келгенде негізі сақ болу керек. Білмейсің енді, бұлар борлы тау болғаннан кейін бұлар андай оның қасында тауда да тастар қойды ғой. Борлы тау болғаннан кейін ол тем более опасно. Қазір мына жерді қарап шығамыз біздер, мұқияттап. Ана кісі өзін жеу демесеп жүр. Табам деп ойлап жүрген сияқты балғон. Николай Рожи мырза, ерінбейміз, іздейміз. Очень хороший образец камня. То, что у него очень интересная оболочка. Может, ол тас емес шығар. Сфотографируем, узнаем. Что нам GPG-чат скажет? Николай Рожи мырза, ей жерге құс динозаврлардың жұмыртқасы тауылғандай болып тұр. Өзі қараңыздар, қызық. Мына жағында мынандай тесік бар. Іші балшық. Бұл не болуы мүмкін екен? Қызық, иә? Тетис мұхитының кезіндегі дәу акулаларын табу оңайға соқпай тұр. Бірақ біздер біршама нәрсе таптық. Мына қалтаның ішінде қазір барып сіздерге шағын лаборатория жасап көрсететін боламыз. В общем, Николай мырза екеуміз қазір тапқан нәрселеріміздің бәрін шығарамыз. Мара кім не тапты? Енді общий бәрін складывать еттік. Қазір соны тауып, жуып, тазалап қарайтын боламыз. Дайынсыз ба? Дайын, как холод. Жуамыз қазір находканы. Находканы жуып аламыз. Находкаларды мына жерге канистрымызды қойып қойдық. Умывальник жасап, әдемілеп. Дала жер болып қазір әдемі болып тұр. Бана жүріп, тауға шығып, жоғары төмен шаршап кеттік енді. Действительно, шаршатады екен. Достар, так, біздер нарада тапқан нәрсеміздің бәрін таптық. Бәрі емес. Достар, біздер мына жерде тапқан находкаларымыздың бәрін осы жерге жинап, жуып, тазалап, қазір міне қойдық. Так, мына жерде мыналар тұрған самый почти целыйын таптық. Мына екеуін, иә, бедеминитый. Бұлар бана мезозойская эрада. Мен сурет салып кетем. Моллюск сияқты, кальмар сияқты, бірақ үлкендеу келген сондай бір не деп айтады оны? Жануар емес қол, да? Моллюска, негізі моллюска деп айтады, иә. Моллюска деп айтады оны, негізі дұрыс. Моллюска. Иә. Сондай моллюскалар болған. Бірақ мынау моллюска деген кішкентай нәрсе деп ойламаңыздар. Мынау соның ішіндегі внутренний скелет дейді. Бірақ суретін тастап кетем, мына жерден көресіздер. Тұмсық сияқты болып тұрған сияқты маған. Мынандай бір интересный ракушка таптық. Ішінде де мынандай несі бар. Бір нәрсенің ізі бар, білмеймін. Қалай айтатын. Так. Мынандай мына жерге кездесе бермейтін мынандай тастар таптық, интересный. Сосын мында тағы бір Николай мырза тапты. Бір қалай?
Тоже камень непонятной породы. Непонятная порода, еще металлға араласқан сияқты бұл жылтырлап тұр. Одан бөлек тапқан нәрселеріміз мынау бізде бедеминиттар. Екеуі тағы да Николай мырзаның тапқаны мынау өте интересный находка. Мынау тас сияқты болып қалған. Бірақ дұрыстап қарасаңыздар, мынада міне кішкентай балықтың несі бар. Басы бар, иә. Бұл нормальный нәрсе, потому что окаменелость дейді, тас болып қалады да осылай, тасқа жабысып, бұлар бір слой-слойдың астына қалғаннан кәдімгідей балықтың басы тұр ішінде. Одан бөлек тағы да тапқан нәрсеміз мынандай нәрсе таптық. Мына нәрсе деген тоже өте қызық. Мына жерде узорлары бар. Көрсеңіз, мына жағы сынған екен. Сынған. Мынау не деген біздер пока білмейміз бұны. Бірақ интернеттен тоже қарап айтамыз, я, возможно, табатын. Одан бөлек мына жерде мынандай бір интересный тоже породалар таптық. Бірақ мынау ең қызық нәрселердің бірі. Бұл өте тіске ұқсап тұр. Кәдімгі эмаль сияқты. Одан бөлек міне мен тағы 2-3-ін таптым. Мынаны енді акуланың тісін өкінішке орай кездестіре алмадық. Обязательно сізге көрсетеміз. Осы жерде табылған акуланың тістерінің суреттерін, басқа жерде табылған сол Тетис мұхитының астындағы кезіндегі үлкен кемелер сияқты акулалар болған дейді. Тістерде де 15-20 сантиметрге шейін болған, олардың тістері өте әдемі. Мен ойлап тұрмын да, мынау солардың тісінің пломбасы емес пе екен деп. Өте ұқсайды негізі, тіске келіп тұр, мынау да келіп тұр міне тіске. Мынау азу тісінің пломбасы ау деймін. Так, сондай бүгінгі шығарылым осындай болып шықты. Енді барымызша іздедік енді. Николай мырза екеуміз бағанадан бері ана тауға міндік, мына тауға міндік, ысыладық, терледік, в общем, тоңдық, қызық болды. Болды қызық. Бір-екі ауыз сөз айтып жүріңізші. Енді келесі поездкалардан болады, уже акулий зубы. Иә, бұйыртса алдағы уақытта әлде де табамыз, бірақ біздің таппай қалғанымыз бұл жерде акула болмады деген нәрсе емес. Мына доказательствоның бәрі осы жерде акула болды деген нәрсеге уже келіп тұр. Өздеріңіз көріп тұрсыздар. Так что солай, сізге отдельно рахмет за сегодняшнюю поездку. Қазір бұйыртса ауылға қайтамыз. Біздермен бірге болыңыздар, лайк басыңдар, просмотр, комментарий. Достарыңызға жүріп қойыңдар. Атырауда осындай жерге бар екенін біліп жүріңіздер. Жүрік жолға. Шаршадың ба? Почти.